Biz Talgar Jogarı Medicinalık Kolejinin 104-79 topının bilim alışları Okuğa Kıştar Joba ayasında Kazak'tın salt tastırları boyunca kitapkana kvesini imdastırdı. Maksatı, Kazak'tın optik ruhani salt tastırı men adet kırpın jastardın arasında nasihattau. İş şarağa Alğır, Jiger, Jane Barıs topları katsadı. Kitapkana kvesi Kazak halkının adet kırpı, Kazak halkının salt tastırı, Kazak halkının ruhani mıralı. Sonumen birinci kezinde bastayımız. Top başıların ortağa şağıramız. Top başıları bilet tanıla bulamız. Bizim sürak otbasılı ve neke adet kırpı. Bizim sürak kadaklı konağı jayılık kasetlerim. Adetlik ve sıfaylı adet kırpı. Dayındalığa 3 минут беріледі, жарыстың ережесі бойынша әр топ өзін-өзі бағалайды. Мен Құдай берген Дамбер, Алғырлар тобының мүшесі, бізге берілген тақырып қонақжайлық қазақтардың ежелгі дәстүрі бұл жөнінде 19-шы ғасырда Ресей ғалымы айтып кеткен болатын, Ресей ғалымы қазақтарды мейірімді қонақжайлық және ақкөңілділігімен сәйкестейді, олардың сүйегі асты екенін көрсетеді. Кең сағыран жалаң қазақ халқының қонақ кәдігесінің орны ерекше. Әр үйде қонаққа деген сый-сияпат дайын тұрады. Бұл үдеріс қазірге дейін сақталған. Қонақ күту қазақтың заңына айналған үдеріс. Қазақта қонақтың сыбағасы әрқашан дайын тұрады. Егер де қонаққа лайықты құрмет көрсетілмесе, халық бие үйесіне айып салады. Қазақта қонақ болудың... Мен Самарқол сержант жігер тобының мүшесі. Әдеп дегеніміз қоғамдық адамдарға қойылатын этикалық талаптардың бірі, оған іс-әрекеті, сөйлеу мәнері және өз-өзін ұстай білуі жатады. Әдепсіздікке қоғамдық орында өз-өзін ұстай алмай сабыр шайнап телефонмен қатты дауыста сөйлесіп жатады. Әдепте тағы да қоғамдық көліктерде алдымен балаларды, әйелдерді, мүгедектерді өткізіп жіберу керек. Егер шығатын есік біреу ғана болса, онда алдымен адамдардың шығуына мүмкіндік беріңіз. Және де қоғамдық көлікте дауыстап сөйлеп, дауыстап тамақ жеуге болмайды. Егер түшкіретін, жөтелетін болсаңыз, онда ауызды жауып жөтелу керек. Екінші кезең үй тапсырмасы қазақтың салт дәстүрі. Алғыр тобы, есік ашар, жігер тобы, өңір салу, барыс тобы, түйе мұрындық. Бізге берілген салт-дәстүр түйемұрындық. Түйемұрындық қазақ салтында қалыптасқан бір кәде түйемұрындық деп аталады. Қызы ұзатылып көшіп келе жатқан көрші ауылдың әйелдері көш алдынан арқан келіп қосады да алдыңғы түйенің бұйдасынан, яғни мұрындығынан мықтап ұстап алады. Оны жүргізбей түйемұрындық деген атпен кәде сұрайды. Көш бастап келе жатқан әйел оған жол өтеп көйлектері құтылады. Оны қазақ кәдесінде түйемұрындық деп атайды. Сый алғандар батасын беріп, ризашылығын білдіріп тарасады. Ауыл ардагерлерінің айтуынша, түйемұрындық бергенде қызын төркіні құдаларға қызды ғана емес түйені де береді, ал отасын өздеріне алып қалады. Арада жылдар салып, қызы күйеу баламен бірге баласын ертіп келгенде, сол ботаны жиен немересіне мәсіре ретінде беріп жіберетін болған. Алғырлар тобы үйге беруге тапсырмасы ал. Есік ашар, есік ашар, есік ашар, есік көру, үйге кіру деген мағынаны береді. Әулетке жаңадан мүшелер келуі, ол мысалы күйеу. Күйеу баланың алғаш рет қан жұртқа келуі. Қан жұртқа келетін алдында олар өздерінің сыйлық ретінде киіп, не болмаса төрт түлік малды алып келу керек. Егер олардың біреуі де болмаса, өздерімен бірге тәттілер алып келу керек. Абайдың қара сөздері. Абайдың көркемдік, әлеуметтік, гуманистік және діндік көзқарастары терең білімге үйінді қара сөздері. Абайдың қара сөздері ұлы ақынның сөз өнеріндегі көркемдік қуатын, философиядағы даналық, дүниетанымын даралық көрсететін классикалық стильде жазылған прозалық шығармасы. Жалпы саны 45 бөлек шығармадан тұратын Абайдың қара сөздерінің тақырыбы жағынан бір бағытта жазылмаған әр алуан. Абай өзінің қара сөздерінде шығарманың ажарына ғана назар аударып қоймай, оның тереңдігіне логикалық мәніне зер салған. Әдеп. Абайдың 19-шы қара сөзі. Адам атанадан туғанда есті болмайды, естіп көріп ұстап тартып ескерсе. Бізге берілген тақырып қазақ халық аңыз әңгімелері. Аңыз әңгімелер ол халық ауыз әдебиетінің жанры. Оқиғасы шындық өмірден алынған ауыздан ауызға таралып кеткен әңгімелер. Аңыз әңгімелер
тарихта болған белгілі бір адамның атына сәлекетіне байланысты туындайды. Оларға қорқып, жиренші шешен, алдар көсе секілді аңыздар жатады. Үшінші кезең топтық жұмыс. Қазақ халқының рухани мұрасы. Алғырлар, қазақ мақал-мәтелдері. Жігерлер, ежелгі аңыз ертегілер, барыстар, қара сөздер. Мақал сөз. Мақал дегеніміз бір өмірден алынған, неше түрлі сөздерден алынған бір түйінді сөз болып келеді. Мақалдың неше түрлері болады, ар, білім туралыларда болады. Солардың бірі денсаулық зорбайлық. Сізге берілген үй тапсырмасы өмір салу. Өмір салу кезінде бәйбішелер жиналып, келінге шашу-шашу құтты болсын айтады. Өмір салу үйдің өңін ашатын заттар және келінге әшекке бейін беру болып табылады. Топонимикалық аңыздар. Аңыздар тарихта шын мәнісінде болған әлде бір оқиғалармен құралады. Әр осы оқиғалар көбіне нақты бір мекенмен, тау таспен, өзен көлмен байланыстырылады. Мұндай аңыздар жер су аттарымен байланысты немесе топонимикалық деп аталады. Себебі олар белгілі бір жердің, географиялық жердің қалай болған тарихын аңызбен жеткізеді. Қорытындылай келе, бүгінгі тақырып жастарға өте пайдалы болды. Көп деген қызық мәліметтер мен білмеген деректермен танысты. Бұл біздің қазақтың балаларына тәрбие және өнеге болады. Қатысқандарыңызға көп-көп рахмет. Қош, сау болыңыздар.